Олай болса біз көрерменнің тағатын тауыспай бірден іске көшейік. Біздің бүгінгі қонағымыз Әлия деген аспаз құрбымыз. Жаңағы айтып өткендей әдемі, тәтті тоқашты бізге дайындап көрсететін болады. Әлия, сізді студиямызда күтеміз. Хош келдіңіз, келіңіз. Әлия, келіңіз. Сәлеметсіз бе? Сізді көргеніміз өте қуаныштымыз. Бүгін бір ерекше бір тәтті естің, тәтті тағамның есі шығатындай бәрі. Тыңдарман да қатты сағатсыздана күтіп отыр сізді, мен де сағатсыздана күтіп отырмыз. Біз уақытымызды алмай іске көше берсек болады. Я, мына фартукты алып, я, сіз киіне беріңіз. Сөйтіп айта берейік, біздің тәтті тоқашқа не керек екенін айта берсеңіз, себебі бізді күтіп отырған қыз-келіншектер қандай өнімдер қажет екенін дайындай берсе. Негізі бақытты әйел парақшасында жазылған болу керек бүкіл рецепттегі қажетті өнімдер. Дегенмен тағы да бір қайталап өтсеңіз. Иә, сары май. Қанша? 70 грамм қосамыз. 70 грамм сары май. 10-200 грамм. Қопсытқыш қосамыз. 6 грамм. Қопсытқыш. Ванильдік қосытқыны қосамыз. Ванильді ұнтақ қосамыз. Иә, ұнтағын қосамыз. Қант 100 грамм. Біз енді өзіміз ауылға жиі барып тұрамыз. Ауылға барғанда осы тәтті тоқаштарды алып тұрамыз. Себебі ауылдық жерде үнемі жоқ. Иә, ауылдық дүкенде де сатылмайды. Бұны жасау үшін үлкен кондитерлік цехтар керек шығар, бәлкім неге екенін білмедім. Бірақ қаланың балалары сүйсініп жейді. Сондықтан да бұны қазір мен ойлаймын, біздің алыс аймақтардағы қыз келіншектер тағатсыздана күтіп отыр деп ойлаймын. Себебі бұл балалардың ең бір сүйікті жейтін, сүйіп-сүніп жейтін тәтті тоқашы. Иә, сіз бастай берсеңіз болады, әңгімемізді жалғастыра беретін боламыз. Біріншіден біздің ыстық пешті 180 градусқа қосамыз. 180 градусқа қойып берейін. Сізге қанша уақытқа қояйын? Уақытын сосын қосам, 30 минутқа қоя саламыз. 30 минутқа қоямыз. 30 минутта пісе ме, жоқ уақыт дайындайтын уақыт? Жоқ, одан да аз болады. Тез піседі, яғни? Иә, тез піседі. Жасаған. Дайындалу жолдарын айтып өтсеңіз. Біріншіден маған не бұйырасыз, мен сізге не істеп берейін? Сіз майды жағып алу керек. Біздің силикон формамызға май жағу керек. Иә, өйткені пончиктер жеңіл. Мен былай көрсетіп жіберейін. Осындай арнайы силикон. Мынау дегеніміз кәдімгі резинка, кәдімгі формала, осыған құйып-құйып. Иә, бұл кез келген дүкенде сатылады, бұл тіпті қиын емес деп ойлаймын. Иә, иә. Осыған біз май жағасымыз қазір. Иә, май жағамыз. Жаға берсеңіз болады. Силиконовый жаңағы кесочка дейміз ғой, сонымен де жағуға болады. Қолмен жақса да болады. Жаға берсеңіз болады. Сары май жағамыз екен. Сары май жағамыз. Анықтап көрсетіңіздер. Тез тез жағып аламыз. Мен не істеймін мына жерге? Сіз 80 грамм, 70 грамм майды саласыз. Мына ыдысты қоя саласыз. А, осылай қоямын да? Иә, қазір біз мынаны басамыз. 0-ге қоямыз, 70 грамм қояйын. Мен салайын, май салайын. Қаны? Алпыс жеті, 70 болды. Енді бізде қант бар, 100 грамм соны салсаңыз. 100 грамм қант салам осының үстіне. Ал біздің қантымыз қайда екен? Енді миксермен бәрін араластырамыз. Тура 70 грамм. Осы екеуімді араластырып алайын, иә? Иә, иә. Әлия, сіздің естуімше балаларыңыз көп деп айтып жатыр, иә? Төрт балам бар, иә. Сіз осы балаларыңызға деген, осы тәттіге деген құмарлығынан осы жасап үйрендіңіз бе? Бұл қайдан пайда болды? Иә, бәрімізде отбасымызбен жақсы көреміз тәттіні. Жолдасында. Әдетте бұл тәтті тоқаштарды дайындау қиындық етпейді, тек мынау әсем дейтін өнімдер қиындау болатын сияқты. Қазір қиын емес, иә? Жоқ, арнайы дүкендер бар ғой, кондитерлік немесе супермаркеттерде оның бәрі алуға болады. Алуға болады. Иә. Бізге байланысқан көрермен бар екен, біз соғысын тыңдап алайық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Айнұр ханым. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Бағдарларымыз өте ұнаватыр. Айнұр ханым. Тыңдап тұрмыз. Өте әдемісіздер. Рахмет. Сіздерді көріп қуанып отырмыз. Рахмет. Тамақтарыңыз тәтті, дәмді бола берсін. Көріп қуанып үйреніп алуға телевизордың ішіне кіріп кетейін деп қарап отырмын. Ой, рахмет сізге. Бір бірлеріңізден әдемісіздер, аман болыңыздар. Рахмет жылы лебізіңізге. Сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Мен Түркістан қаласынан звондап тұрмын. Бәрекелді, рахмет сізге үлкен.
Рахмет сізге, үлкен ыстық жылы лебізіңізге рахмет. Қазақ айтады ғой, жақсы сөз жан семіртеді дейді. Сіздердің осындай жылы сөздеріңіз, мақтауларыңыз бізге қандай күш-қуат беретінін білсеңіздер, біз мына керемет көңіл күймен тамақты да сүйсініп жасайтын боламыз. Сіздерді күн сайын қуантуға асығатын боламыз. Үнемі бізбен бірге болыңыздар, қымбатты көрермен. Біздің тәтті тоқашымыздың май мен қантты біз қазір езіп қойдық бұған. Біз енді бір-бірден жұмыртқа қосамыз. Мен араластыра берейін, сіз бір-бірден қоса берсеңіз. Қоса берейін, иә. Жақсы. Егер миксер болмаса, оны бұл қанша порцияға жетеді біздің жасап жатқанымыз? Біз 9 пончик жасаймыз және кішкене қалғанын кек жасай саламыз. 9 пончик дайын болады екен, мына біздің жасаған өнімдерде. Және онды да осыған қосамыз, иә? Иә, қазір біз. Яғни біз өте оңай екен, қарап тұрсыздар, иә? 70 грамм май, 100 грамм қан, 3 жұмыртқа, ұн қанша? Ұн бізде 200 грамм. 200 грамм ұн, қоп сытқыш, ванильді ұнта. Бәрін қосамыз да, мынаған құя саламыз, болды ғой, деймін? Болды, иә. Сосын әсемдейміз үстіне, иә? Өте оп оңай екен. Және бұл өзі тез-ақ уақытта пісіп қалады екен. Енді біз ұнға жаңағы қоп сытқымышты қосамыз. Қоп сытқышты қостыңыз? Ванилинді және қоп сытқыш. Шамалы тұз қосамыз. А, тұз да қосамыз? Иә, кішкене қоса салайық. Тұз да қосамыз. Негізі тәтті тағамға тұз салған жақсы. А, қосу керек, иә? Иә. Бұны мен білмеппін. Иә, енді сіз, сізге берейін бе? Или өзім араластыра берейін бе? Өзіңізге қалай ыңғайлы? Кішкене ұнды саламыз. Және сүтті кезектесіп. Сүт қанша бізде? Бізде сүт 120 грамм. 120 грамм сүт. Граммдап бәрін. Миллилитр емес, солай ыңғайлы болады да, весімен. Біздің Бақытты әйел парақшасын үнемі қадағалап қарап отырған болсаңыздар, қажетті өнімдердің бәрі жазылады бізде. Алдын ала қажетті өнімдерді алып қойған болсаңыздар, бізбен бірге дайындап, бізбен бірге тамақтануға сіздерге жақсы мүмкіндік туады. Бізге байланысқан тағы да көрермен бар екен. Саламатсыз ба? Сізді тыңдап тұрмыз. Алло. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Мен сіздерді бағдарламаларыңызды үзбей көремін. Сіздердің әрдайым осылай жүре беріңіздер. Мен кішкентай болсам да, өзім 5-ші сынып оқимын. Кішкентай болсам да сіздердің бағдарламаларыңызды көріп, тамақ істеп ата-анамды қуантып жүремін. Сол себепті сіздерге рахмет айтамын. Әрдайым бақытты болыңыз. Мен айтатыным осы дәм тамақтарыңыз әрдайым өздеріңіз секілді дәмді болып жүре берсін. Рахмет жаным, сол сен сияқты тәрбиелі қызды өсіріп жатқан ата-анаңа үлкен бізден сәлем айт. Жалпы біз 5-ші сыныпта ғана оқимын деді, соған қарамастан осынша тағам дайындап бізбен бірге болып, құлшынысы бұл қыздың болашақта жақсы ана болатындығын, жақсы келін болатындығын көрсететін шығар деп ойлаймын, иә? Иә. Ынтасы қандай? Үлкен рахмет бізге хабарласқандарыңызға, барлықтарыңызға үлкен рахмет. Енді біз арнайы мындай сіздерде жаңағы кондитерлік құрал болмаса, кәдімгі үйдегі пакеттің ұшын кесіп жүріп салуға болады, иә? Иә, шай қасықпен де салуға болады. Шай қасықпен де сала салса болады екен. Енді кішкене ыңғайлы. Жалпы маған көп айтып жатады, нақты қанша қосамыз, ұнды қанша қосамыз деп. Менің ойымша көз мөлшерімен жасалғанда да тұтып алатын шығар көп жағдайда. Иә, болады. Негізі майды 100 грамм деп жазғанбыз алдында. Енді 70 грамм да жарайды, өйткені майлы болып қалар деп ойлап тұрмын да. Әлия, естуімше сіз қаржы керек екенсіз, иә? Иә. Қазір қай салада жұмыс жасайсыз? Сол өз мамандығыңызбен жұмыс істейсіз бе? Жоқ. Істемейсіз? Иә, мен декретке шыққаннан кейін арнайы кондитерлік дүкенге жұмысқа кірдіңіз, иә? Өзім аштым. А, өзіңіздің жеке? Біздің жалпы қазақ қыздары қандай жағдай болсын, қандай дағдарыс болсын, негізі шығатын, тығырықтан шығатын жолды таба білген ғой негізі. Маған өйткені осы студияға келетін қыздардың көпшілігі үйде отырып осы тәтті тағамдар дайындап, соны табыс көзіне айландырып, кәдімгідей үлкен-үлкен бір жетістікке жетіп жатыр деп айтсам артық айтқан дұрыс емес. Сіз Астана қаласында, иә, айналысасыз? Иә, Астана қаласында. Сөйлесеңіз болады. Енді былай ақырындап формамызға осы қиямыз. Тәтті тоқаш, иә, мына пончик деп айтып жатамыз. Бұған сұраныс қаншалықты үлкен? Енді сұранысы бар, өйткені бұл ағзаға зиян емес, өйткені майға қорылмаған. Біз әдетте мынау қоп сытқыш қосылғасын, қант қосылғаннан кейін тәтті нәрсені қазір енді білесіз ғой, бүкіл ғалам, бүкіл әлем қазір артық салмақпен күресу үстінде, біз осындай тәттілерден қашыңқырап жүреміз. Енді анда-санда болады. Анда-санда болады, иә? Деп ойлаймын. Міне былай, мына жаққа көрсетіп тұрып жасайық.
осылай құя-құя саламыз да, болды. Бізде қалмайтын сияқты. Біздің бақытты әйел бағдарламасында мен осы бір оңтайлы сәтті пайдалана кетіп, біз үнемі акциялар ұйымдастырып тұрамыз, жақсылық жасау акциясы деп. Жақсылық жасау дегенде көп адам ойлап қалуы мүмкін, қаржылай көмек па, біреуге бірдеңе алып беріп жатыр ма деп. Олай емес, жылы сөзіңді арнау. Қуанту, хал жағдайын біліп тұру, көбінесе тіршіліктің әртүрлі жағдайына байланысты көбінесе өз туысқандарымызды ұмытып кетіп жататын жағдай көп кездесіп жатады, иә. Бүгін мысалы құрбылар күні деп айтып жатырмыз. Қызық құрматты қыз келіншектер, студент кездегі бірге оқыған, мектепте бірге оқыған, қиын кездерде қасыңнан табылған, қуаныштарымызды бірге бөліскен жақын құрбыларыңыздың дәл бүгін хабарласып жағдайын біліп, көңіл күйін сұрап қойсаңыздар, нұр үстіне нұр болған болар еді деп ойлаймыз. Біз үнемі осы акцияны үнемі қадағалап жалғастырып жатырмыз. Бір күні бір анаңызға хабарласыңыз, бір күні жолдасыңызға жылы сөзіңізді айтыңыз деген сияқты. Бүгінгі күнді біз құрбыларға арнап тұрмыз, иә. Біз бүгін Алияны көріп, тағы да құрбыларымыздың қатары тағы да бір жақсы адамға толықты деп қуанып тұрмыз бүгін. Біздің тәтті тоқашымыз олай болса ыстық пеште тұр. Ол қанша минутта пісер? 20-25 енді 20 минутта пешке байланыс қой. 20 минутта уже пісіп қалады. 20 минуттан кейін біз қалай әсемдейтін асықпай көрсететін боламыз, иә. Олай болса біз кезекті Айсұлуға беретін сияқтымыз. Айсұлу, сөз кезегі өзіңде. Рахмет. Енді уақыттың тығыздығына байланысты өте қызықты әңгімені үзуге тура келіп тұр. Әрине, біздің тәтті тоқашымыз дайын болды, иә, піскенің. Енді ең маңызды сәт бұл қалай әсемдеу. Соны көрсете берсең, Алия. Біз мына қайнап жатқан суға үстіне мына шоколадты қоямыз. Буға ерітеміз. Бұл кез келген шоколад бола берсе болады. Піскен тәтті тоқашты төңкеріп қояды екенбіз. Төңкерсек, мына көрдіңіздер ғой, қандай әдемі болып тұр. Енді глазурь дайындаймыз. Мен дайындайын, иә. Екі ас қасық қант ұнтағы. Мен сізге сүт құйып берейін. Сүтті өте аз мөлшерде құю керекпіз, иә. Сіз араластыра беріңіз. Ақырындап құямыз. Құя беріңіз. Бұл сәл ғана сүтті сәл болсын көбірек қосылып кеткен болса, сұйық болып кетіп ағып кетеді екен. Мына болды, иә, дұрыс болды. Енді бұған біз арнайы бояғышты қосамыз. Кондитерлік дүкендерде сатылады. Және мынау бетін әсемдейтін дүниелерде, кондитерлік дүкендерде бар. Сондықтан да біз мынаған қалай тамызайын мен? Бір капля. Ақырында бассаңыз болады. Бассаңыз болады. Неге қорқынышты? Бассаған. Ештеңе етпейді. Енді араластырсаңыз. Міне. Бір тамшы бояғыш қосып, қызғылтым әдемі түске глазурь дейміз, сұйықтық арнайы әсемдейтін дайын болды. Бұны бірден жағу керек екеміз, иә? Екеуміз екі жақтан жағып. Мен де жағайын ба? Мен қорқып тұрмын өзімен өзім. Жоқ. Есім шығып. Жаға беріңіз. Былай жаға берсек болады, иә? Ол өзі қазір қалпынан келеді. Сосын сіз ең маңызды бағанағына неңізді көрсетсеңіз, мына тандуринді оны сосын мыналарды себе береміз. Бұны былай бетіне жағамыз да, бетіне әсемдейтін немізді қоса береміз, иә. Үш сет. Үш түске жасаймыз қазір. Қант ұлпасына кішкене ғана сүт құйып араластырсаңыз, бетіне құятын сұйықтық дайын болады екен қыздар. Өте оңай. Ең бастысы қол жетімді өнімдер, иә, ешкім қиналмай үйдегі бар затпен барымен базарға алып жасай берсеңіздер. Мен азық құйып қойған жоқпын ба? Жоқ. Қалаған қайсы сізге ұнайды? Мен бір әдемілеп бір мынадан көрейінші осыны. Жоқ, сіз ақтық қойып қойыпсыз, иә. Сонда да мынау розовыйға мына кішкене қара әдемі болатын сияқты. Қызғылтым түске бізге қоңыр. Бұл негізі осы мынау әсемдейтін заттар осы жеуге негізі зиян емес пе екен, қалай ойлайсыз? Жоқ, бұл жерде енді бәрі міне ондай прям көп емес қой енді. Көп емес, иә. Біздің мына шоколадымыз, шоколадымыз болды, міне еріді. Қолымыз күйіп қалғанбыз. Ал бұны да солай жағамыз, иә. Солай жаға саламыз. Егер ақ шоколад болса, менің ойымша ақ шоколадпен де болатын сияқты. Иә, болады. Ерітесіз де. Осындай судың ішіне булап ерітіп аласыз. Болды сонымен. Міне біздің, мен бұншалықты оңай деп ойламаппын осы тағамды. Біз мен өзім тәттіге қатты құмар емеспін де, бірақ балалардың бір сүйсініп жейтін тағам екендігін ана дүкендерде көргенде кәдімгідей тәбетің ашылады да, есі де бұрқырап мұрынды жарып тұрады. Осыншалықты оп оңай дүние деп ойламаппын. Иә, бұны егер осындай арнайы форма болмаса, басқа да бір кекске арналған үйде форма болса да жасап беруге болады. Негізі бәліш секілді үлкен бір
кез келген формаға салып жасай беруге болады, иә? Ал жаңағы ананы қайда қосамыз? Бұны ең соңында, негізі былай. Мына ең соңында бір әдемі мына бір сәт бар, қараңыз. Алтын осындай не? Бұл не нәрсе? Алтын ұнтақ. Бұл да кондитерлік дүкенде сатылады. Былай сепсек болады. Негізі кепкеннен кейін де жаға салуға болады. Негізі менің ойымша осындай әсем дейтін дүниелерін балалардың тәбетін ашқанға қызығып жегенге жас қой. Негізінше көп құмар болмаған дұрыс шығар, иә? Кәдімгі шоколадпен, кәдімгі қант ұнтағын сүтке қосып бетіне қоясыз, содан жақсы әсемдеу жоқ деп ойлаймын. Ең пайдалысы да сол шығар деп ойлаймын. Сондықтан ас болсын қыздар, біздің тағамымыз осылай дайындалып жатыр, иә? Келесі кезегі бүгін бізде көпшіліктің көптен күткен сұрағына біз жауаптар іздемекшіміз. Бұл жауаптарды біздің әдеттегідей Құралай ханым сөз кезегі.